1994 жыл. Ақпан, Лиллехаммер. Қазақстан құрамасы алғаш рет Олимпиада ойындарының ашылу салтанатына мына көк байрақты ұстап шықты. Ал оған дейін тек Кеңес одағының не Халықаралық Олимпиада комитетінің туасында өнер көрсетіп жүр. Ал 1994 жылғы қысқа ойындардан бастап Қазақстан спортының жаңа парағы ашылды. Осыған орай және айтулы мереке аясында біз тәуелсіз Қазақстан құрамасының көк байрақтың астында өнер көрсеткен қысқы ойындарын түгендеп шығуды жөн көрдік. Армысыз? Шаң басқан таспалар арасынан әрең таптық. Өте құнды кадрлар. Қазақстан құрамасы алғаш рет көк байрақпен Олимпиада ойындарына аяқ басты. Таблодағы тізімге қаз деген таңбаның да тұңғыш іліккені осы түс. Яғни дәл осы сәттен бастап. Дербес, тәуелсіз, егемен елдің спортшылары ұлттық құрамада өнер көрсетіп. Олы дала елінің намысын қорғады. Жалпы тәуелсіздік алған жылдардан бері қысқа олимпиада ойындарынан жалғыз ғана алтын жүлде ұтып алыппыз. Және ол дәл осы 1994 жылы Лиллехаммерде өткен қысқа ойындардан келді. Қазақстандық шаңғышы Владимир Смирнов 50 метрлік жарысты алдына жан салмады. Негізі шаңғы спортында дәл осы қашықтық корольдік деп аталады. Басқаша айтқанда ең ұзағы және ең ауыры. Одан кейін Смирнов 10 және 15 шақырымдық бәсекелерде күміс жүлдегер атанды. Осылайша бір ғана Көкшетау өлкесінің тумасы Қазақстан құрамасы көк тудың астында өнер көрсеткен алғашқы олимпиадада ел абыройын айтарлықтай асқақтатып тастады. Өкінішке орай одан бергі қысқа ойындарда жерлестеріміз бұл жетістікті әлі күнге дейін қайталай алған жоқ. Ол кезде мысалы шаңғы жарыстарынан тіпті ең оңай деп айтқанда шаңғы адамзат баласының өзінің даму процесінде серігі болған дүниенің бірі ғой шаңғы деген енді. Оны ешкім ойлап табудың керегі жоқ. Қыста Қазақтың даласында шаналар жүретін болса, соның табанын жұлып алсаң шаңғы болады. Сондықтан да бұл бүкіл адамзат баласының білетін шаруасы. Владимир Смирнов Лиллехаммерде болды. Біздің олимпиада чемпионы Қазақстан өзінің егемендігін алғаннан кейінгі тұңғыш чемпионымыз, әзірге жалғыз чемпионымыз сол Владимир Смирнов. Одан кейін бірнеше рет жүлдегер болды. Мүмкін сол уақытта айтып жатқан болар, 90-шы жылдар деп, бұл 90-шы жылдардың басында рас, 94-шы жылы болу керек. Сол кезіндегі Кеңес одағының мектебінде тәрбиеленген спортшылардың бірі болатын. Одан кейін Прокашева бізде жүлдегер болды. Одан кейін кеше биатлоннан Хрусталёва болды. Басқа бізде атап айтып кәдімгі маңдайынан шертіп көрсететін спортшылар бізде болған емес. Расымен де 90-шы жылдары тек спорт қана емес, барлық сала да қиын кезеңді бастан кешті. Өйткені Кеңес одағы ыдырағаннан кейін шетінен тәуелсіздік алып жатқан елдер ең алдымен экономика мен әлеуетті көтеруге барын салды. Ал спорт саласы сәйкесінше кейінгі кезекке сырылып қалды. Соған қарамастан спортты өміріне серік қылған нағыз жанашырлар өз бетімен дайындығын өзбет. Солардың бірі Людмила Прокашева. Оның спорттық қабілетінің шарықтау шегі 1998 жылғы олимпиадамен тұспа-тұс келді. 28 жастағы павлодарлық конькиші ерен еңбегі және асқан табандылығының арқасында олимпиаданың қола жүлдегері атанды. Осылайша Қазақстан құрамасы қатысқан екінші қысқы ойындарда
екінші жерлесіміздің жұлдызы жанды. Те первые ощущения, когда я пробежала, но я пробежала не в последней паре. Сол кезде қатты қобалжығаным әлі естен кетпейді. Үйткені елдің абырой бар. Қала берді, өміріңді осы спортқа арнаған соң түбі бір жемісін көргін келеді. Осылайша ойым сансаққа жүгіріп отырғанда жарыс аяқталып, қортынды көрсеткіштер таблоға шықты. Оны көрген менің қуанышымда шек болмады. Сөздің шыны керек. Сол қола жүлде мен үшін алтын мен пара-пар еді. Себебі конькимен жарыстағы бәсеке өте жоғары. Әсіресе, кәрі құрлық спортшылары алдына жан сала қоймайды. Ал мен осы қатып қалған қағиданы бұзып, жаңадан аяққа тұрып келе жатқан еліме қуаныш сыйладым. Жеңімпаздар тұғырына көтеріліп, желбіреген көк туымызды көрген кездегі әсерімді ұмыта алмаспын. Осы патриоттық сезімді біздің ізімізбен келе жатқан өскелең толқынның бойынан көргім келеді. Наши спортсмены представили в самом лучшем цвете наш независимый, суверенный Казахстан. Расымен де, Прокашеваның жеңісі сол кез үшін сенсация болады. Өкінішке орай, одан кейінгі қос олимпиадада жерлестеріміз құралақан қайтты. 2002 жылы Солт-Лейк-Ситиде және 2006 жылы Туринде өткен додалар әсіресе еліміздегі спорт саласының басшыларына үлкен сын болды. Осыдан бастап қысқы спорт түрлеріне кәдімгідей көңіл бөліне бастады. Тоқырау жылдары есігін тар шапқан спорттық мектептер қайта ашылып, кәсіпқой спортшылар дайындығы бір жолға қойылды. Бапкерлердің біліктілігіне мән беріле бастады. Спорттық нысандар салынды. Бір сөзбен айтқанда, отандық қысқы спорттың бойына қан жүгірді. Және көп ұзамай ол өз нәтижесін берді. 2010 жылы Ванкуверде өткен олимпиадада жерлесіміз Елена Хрусталева биатлоннан қола жүлдегер атанды. Олимпиада сынды айтулы додадағы жеңістің орны ерекше. Өйткені ол жерде жеке спортшылардың ғана емес, елдердің де абыройы сынға түседі. Яғни, қай мемлекет өз спортшыларына жақсы жағдай жасай алса, ол түбі топ жарады. Сондықтан Смирнов, Прокашева және Хрусталевалар жетістігінің артында үлкен жүйелі жұмыс жатыр. Тәуелсіздік алғаннан кейін оның бәрі оңай болмағаны белгілі. Жалпы кеңес одағынан шыққан республикалар арасында Қазақстан сияқты жетістікке жеткені кемде-кем. Осыдан кейінгі қысқы ойындарда жерлестеріміздің аяқ алысы жаман болған жоқ. Шетінен жүлдеге ілікпесе де, әр олимпиадаға ондаған лицензия алуды дәстүрге айналдырдық. Бірнеше спорт түрі бойынша фавориттер қатарына іліктік. Ал Денис Тен соңғы Сочи олимпиадасында тіпті тарихи жетістікке қол жеткізді. Міне, Қазақстан қысқы спортының қысқаша тарихы осындай. Ең бастысы өскелең толқын Смирнов, Прокашева, Хрусталева және Теннің есімдерін ұмытпағаны абзал. Өйткені тәуелсіз Қазақстан қысқы спортының нағыз қаһармандары осылар. Алдағы ақпан айында оңтүстік Корея төрінде кезекті қысқы олимпиада басталады. Және Қазақстан құрамасы осымен 7-ші мәрте қысқы ойындарда көк байрақтың астында өнер көрсетпек. Қазір ұлттық құрама қызу дайындыққа кірісті және ауыз толтырып айтарлықтай жоспарда бар. Соған сәйкес, біз жоғарыда тізбелеп шыққан Қазақстан спортының тарихы жаңа есімдермен және жаңа жүлделермен толыға түседі деген сенімдеміз. Келесі кездескенше сау болыңыз.